Мыңдаған күрт көктем мейрамы Наурызды тойлау үшін Түркияның Диякбакыр қаласына жиналды. Соңғы уақытта күрттер жұмысшы партиясы мен биліктің қырғиқабақ болуынан қауіпсіздік шараларына барынша назар қойылған. Естеріңізге сала кетейік, Түркияның бас қалаларындағы лаңкестік әрекеттерден кейін шаһарда коменданттық сағат енгізілген болатын. Себебі 80 адамның өмірін жалмаған қанды оқиғаларды күрттер ұйымдастырған. Десе де дүйсенбі күні билік Наурызды атап өтуге мүмкіндік беріп, коменданттық сағатты жұмсартты. Elbette ki.